Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем. Ағын дөзен, асқар тау, гүлін сүйем. Менің отаным Қазақстан. Қазақстан тәуелсіз ел. Ол ұлан байтақ, бейбіт ел. Қазақстанда көп ұлттар өмір сүреді. Әрбір адам үлкен және кіші отаны болады. Менің кіші отаным Шығыс Қазақстан облысы, Бұжарма ауданы Шарқ. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында өз жерін тарихын біл дегенде, менің кіші отаным Келі Шар өңірі Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданының қаласы. Ол Түрксеб темір жолымен ертіске құятын Шар өзенінің бойында орналасқан. Түрксеб құрылысы кезінде 1928 жылы Шар темір жол бекеті құрылды. Сөйтіп ол кішкентай қалаға айналды. 1963 жылы оған қала атағы берілді. Шар 1939-1997 жылдары Семей облысының құрамында болды. Бірақ 1997 жылы менің кіші отаным Шар Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданының құрамына енді. Түрксеб құрылысынан бастау алған қаламыздың ең ірі кәсіпорны Қамқор локомотив депосы. Біз сіздермен Қамқор локомотив депосына келдік. Енді біз осы кәсіпорынның тыныс-тіршілігімен танысамыз. Депо мекемесінде моторлық бөлімінде қызу жұмыс жүріп жатыр. Шар қаласындағы Городхоз мекемесінің жұмысымен танысайық. Шар қаласындағы Городхоз кәсіпорын тарихын айтып берсеңіз. Мен осы Жарма ауданы әкімдігінің Городхоз коммуналдық мемлекеттік кәсіпорынының мемлекеттік сатып алу маманы бойынша жұмыс атқарамын. Горватхоз мекемесі 2-ші жылдан бері жұмыс атқарып келеді. Сіздің мекемелеріңіз қанша үйді ауызсумен қамтамасыз етіп отыр? Біздің мекеме Шар қаласының 1030 үйлерін ауызсумен қамтамасыз етеді. Сонымен қатар Шар қаласының маңындағы ауылдарды ауызсумен қамтамасыз етумен айналысады. Қыс кезінде Шар қаласындағы 15 мекемені жылумен қамтамасыз етеді. Және де қыс кезінде Шар қаласының көшелерін, оның маңындағы ауылдардың көшелерін, жолдарын қардан тазалаумен айналысады. Сіздің мекемелеріңізде қанша адам жұмыс істейді? Біздің мекемеде 54 адам қызмет атқарады. Сұхбатыңызға рахмет. Қазір біз Жарма технологиялық колледжінің алдында тұрмыз. Ішіне кіріп, тарихымен танысайық. Жарма технологиялық колледжінің тарихы қай жылдан бері басталды және қандай мамандықтар дайындайсыздар? Жарма технология колледжі ең алғаш рет бізде профессиональный училище ЦПТУ болып 1959 жылы осы Жарма ауданындағы Қазаншұқыр деген совхоз болған. Сонда құрылған 59 жылы. Соның 1960 жылы бізге осы Шар қаласына көшірілді және орта кәсіптік училище 161 орта кәсіптік училище құрылды. 1984 жылы осы біздің училищеміз ол кездегі 21-ші орта кәсіптік техникалық училище құрылды 21. Одан кейін 1996 жылы 21-ші кәсіптік техникалық мектеп болды. 2005 жылы 21-ші кәсіптік мектеп мемлекеттік мекемесі, 2009 жылы кәсіби техникалық лицей болып, 4-ші кәсіптік лицей болып құрылды. Одан кейін 2012 жылы біздің тарихымызда Жарма технология колледжі болып құрылды. Осы 2012 жылдан бастап біз Жарма технология колледжі мемлекеттік мекемесі болып еңбек етіп отырмыз. Енді бізде колледжде 6 мамандық бойынша дайындаймыз. Биылғы жылы бізде 90 бала қабылдадық. Жалпы контингентте 178 бала оқып жатыр. Енді осы балаларда бізде общежитиемен қамтылған. Ол общежитиедегі балалар 5 уақыт тамақтанады. 21.854 теңге ай сайын шәкіртті қалады. Еңбек бағдарламасы бар, 2017 жылдан бастап 2017-2021 жылға дейін
еңбек деген бағдарламасы бар, сонымен балаларды біз дайындаймыз. Де жалпы 75 адам еңбек етіп отыр. Қазір сіздер мен ауыл шаруашылығы өндірісінің кабинетінде тұрсыздар. Бұл бізде теориялық білім берем. Біз кабинет жетекшісі Қыраш Әсенғазиұлы. Ал енді қазір сіздер мен бізде киім өндірісі және киімді модельдеу мамандығы бойынша тігінші біліктілігін береміз. Сол кабинетте тұрсыздар. Мынау бізде тігін цехы. Біз сіздермен бірге Сәне тігін цехына келіп тұрмыз. Бұл цехта Шар қаласының тұрғындары мен мекемелері өз өнімдерімен, яғни Қазақстан ұлттық киімдері және тұрмыстық жағдайда қолданатын өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Цехта 5 адам қызмет көрсетеді. Шығыс Қазақстан облысы мектеп мұражай сайысына жүлделі орын алған Петр Гочкален атындағы орта мектебін өлкетану мұражайы. Мұражаймен бізді Себена Айжан ойына таныстырды. Жақсы. Петр Гочкален атындағы орта мектебінде өлкетану мұражайы ұйымдастырылған. Бұл біздің мұражайымыз 4 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне арналған. Мына қабырғаға назар салсаңыздар, бұнда Ұлы Отан соғысына қатынасқан шар өңірі бойынша ардагерлердің тізімі берілген. Келесі мына қабырғада Ұлы Отан соғысына қатынасқан шар өңірі бойынша Кеңес одағы батыр атағын алған Карелин және Варейпала туралы мәліметтер және Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің соғыс жолында жүріп өткен ерліктері жазылған. Мұражайымыздағы екінші бөлме өткен жылдарға сыр шертеді деген фотогалереяларға арналған. Бұл фотогалереяда назар салсаңыздар, сонау 30-шы жылдардан басталған шар өңірінің тарихы берілген. Әрбір жылда сыр шертеді, әрбір жылдардағы мекемелердің, кәсіпорындардың, ұжымдардың тарихы осы фотогалереяда көре аласыздар. Мұражайымыздың үшінші бөлмесі киелі шар өңірінің тумаларына арналған. Бұнда назар салсаңыздар, Ақын Төлеу Көбдіковқа арналады. Бұл қабырға Ақын Төлеу Көбдіковтың толығымен шежіресі берілген және сол кісі туралы барлық толық ақпараттың барлығы осы қабырғада жазылған. Келесі Калиев Кеңесбек ақын жазушыға берілген, ол кісінің жер ана деген, отан деген өлең жолдары өзінің туып өскен үлкен және кіші отандарына арналады. Және сонымен қоса Кенбай Насыровта Ұлы Отан соғысының ардагері және соғыстан кейін еліміздегі экономиканы қайта құруға атсалысқан шар өңірінің бір тума азаматтарының бірі. Мұражайымыздың келесі бұрышы тарих беттеріне арналады. Бұл тарих беттерінде Жарма ауданы бойынша бір тума азаматтарына арналады. Бұнда Әди Шарипов, Әзілхан Нұршайықов, Роза Ырымбаева, Дәулет Тұрлыханов сияқты азаматтардың өмір жолдары, қызметтері, жүріп өткен жолдары тарих беттеріне жазылған болатын. Келесі мұражайымыздың бөлмесі Петр Григорьевич Карелин атындағы орта мектебінің түлегі атақты продюсер Барри Алибасовқа арналған. Шар Қазақстандағы болашағы бар қалада 4 білім ордасында болашақ ұрпақтарға білім тәрбие беруде. Және олардың бойында сауатты өмір салтын қалыптастыруда спорт кешені футбол алаңы ашылды. Кіші отанға деген мақтаныш сүйіспеншілігі мақсатында жүргізілген ізденіс жұмысын дайындаған. Жарма ауданының Шар қаласындағы Петр Гочкалин атындағы орта мектебінің 9 оқушысы Бекеев Тайыр.